Төрткүл дүниенің төрт құбыласынан тұрақты дос, айнымас серіптес, сапарлас серіптес, қақысы бұзылмас көрші тапқан Қазақстан жаңа мыңжылдықтың ұлы көшінде керуен тартып келеді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның бүгінгі бағытын осылай тұжырымдапты. Ассалому алейкум, құрметті көрермен. Тәуелсіз елдің тарихы осы аптада қандай оқиғалармен толықты, нендей жаңалыққа қанықтық, жеті күнде сараптаймыз. Сонымен аңдатпаға құлақ түріңіз. Экспоның басталуына 217 күн қалды. Алғашқы павильондарға кімдер орналасып үлгерді? Көрме қалашығындағы тұрғын үйлердің кереметі қандай? 2017 жылы төмен байытылған уран банкі іске қосылады. Бұл нендей банк, неге қажет, пайдасы қандай, зияны бар ма? Нұрлы жолмен салынатын ұзын жолдың қай бағыты ақылы болмақ, жол бойында қандай кәсіптер жанданбақ? Адам мен адамды, халық пен халықты, ел мен елді жақындастырар ең берік дәнекер мүдде бірлігі. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл ой тамызығын неге айтып отырмыз? Ертең мемлекет басшысы Қазақстанмен тағдырлас, Қазақстанмен мүдделес күншығыс еліне ресми сапармен барады. Тағдырлас дейтініміз біздің ел сияқты Жапонияның қос қаласы атом бомбасының қасіретін шеккен. Мүдделес дейтініміз осы бір тажал қаруынан бас тарту туралы ұсынысты сөзсіз қолдайтындар тізімінде Жапон жұрты бар. Сондай-ақ Жапония Қазақстан экономикасының реинвесторларының бірі. Тіпті түр тұлғамызда да ұқсастық бар. Мұны Жапон премьер-министрі Синзо Абе Астанаға келгенде елбасы әдемі әзілмен жеткізіп еді. Все японские гости здесь как дома. Попробуйте отличить, где казах, где японец. Жапония мен Қазақстанның ынтымақтастығын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев NHK телерадио хабарлар тарату корпорациясы мен Киодо Цусин ақпарат агенттігіне берген сұхбатында да айтты. Экспо 2017 откроется в следующем году в июне месяце. Там предполагается специальный павильон для японских компаний, которые покажут свои. У нас сотрудничество очень большое. Я не могу не вспомнить, что когда я объявил конкурс строительства этого города на проект, какой проект, из 50 стран победил проект японского архитектора Кусё Курокава. Его, к сожалению, нету, но генеральный план этого города, как вы видите, одна улица длинная и развитие нескольких центров, и человек, природа и город, симбиоз – это все была его идея. Мемлекет басшысы бұл сұхбатта ядролық арсеналдан бас тарту туралы шешім қабылдауға әсер еткен себептерді, қарусыздануға жұмсаған күш-жігерін сөз етті. Поставил вопрос таким образом, мы закрывать будем. В это время сам народ потребовал, общественное движение большое в Казахстане было, и это движение, поэтому закрытие ядерного полигона с моей стороны, я был со своим народом. Его желанием, его волей. Это происходило не так просто. Сопротивление было большое военно-промышленного комплекса, что нам еще надо несколько испытаний, что мы отстаем от Америки и так далее. Жапониядағы және жаһандық ақпарат кеңістігіндегі жетекші бұқаралық ақпарат құралдарына берген мемлекет басшысының мазмұнды сұхбатын Мұхтар Ыбырайым тарқатып талдайды. Күншығыс елінің еңірі ақпарат құралдары Астанаға арнайы келді. Елбасының Жапонияға сапары қарсаңында сұхбаттасу үшін NHK корпорациясы мен Киодо Цуцин агенттігі әңгімені Қазақстанның ядролық қаруға қосқан үлесін саралаудан бастады. Бұл орайда екі елдің тағдыры ұқсас. Қазақ пен Жапон ядролық сынақтың қасіретін қатар көрді. Тәуелсіздік алған бетте Қазақстан бірден үлкен арсеналдан бас тартып Семей полигонын жапты. Бұл күллі адамзатқа үлгі боларлық іс. Я считаю, Казахстан, который закрыл полигон, отказался от ядерного оружия, он помог всему человечеству вздохнуть с облегчением. Представляете, столько оружия в таком государстве. Это могло быть попасть в руки любого человека. Сегодня я президент, может быть, другой президент. С каким настроением кто придет и что будет с моей страной? И какого будет отношение? Поэтому мы приняли взвешенное решение убрать эти
ракеты. Қазақтың бұл қадамы әлемдік қауымдастықтың сенімін ұялатқаны анық. Экономикаға қыруар инвестиция келуі де сондықтан дейді елбасы. 25 жылда 300 миллиард доллар тартылған. Екіншіден көрегендіктің белгісі. Дегенмен Қазақстан тәжірибесіне мойынсынып, бізден үлгі алып жатқандар шамалы. Керісінше, қазір ядролық қаруға деген ұмтылыс күшейіп барады. Ресми деректерге сүйенсек, зұлмат бомбалардың саны әлем бойынша 7000. Сегодняшнее состояние дел, когда между великими странами утеряно доверие и все время друг другу опять угрожает, чуть ли не холодная война наступает. Очень опасное, плохое время. В этот момент кто-то не удержится, кто-то захочет это сделать. Это равносильно уничтожению всего человечества. Поэтому Япония и Казахстан постоянно говорят об этом, возглавляют эту борьбу во всем мире. И оттуда я хочу сделать послание такое, чтобы весь мир объединился против, во-первых, испытания, во-вторых, уничтожения и отказ от ядерного оружия как решение политических проблем. Сұхбат барысында қазақ-жапон қарым-қатынасы жан-жақты айтылды. Бүгінде серіктестіктің аясы кең. Алдағы уақыт ғарыш саласында әріптестікті тереңдету ойда бар. Байқоңырда қазақ елінің дербес ұшыру қондырғысы салынбақ. Ал оны жапондықтармен бірлесіп игеруге біздің тарап қарсы емес. Конечно, мы будем предлагать Японии вместе осваивать этот космодром и вместе там работать. Это не первый космонавт, кстати. Я поздравляю, что японский космонавт приземлился удачно после длительного полета на нашу казахстанскую землю. И с этой новостью я приеду в Японию. Это еще раз говорит о том, что у нас есть где сотрудничать вместе. И в космической области, и ядерному топливу, обогащение урановой руды, и по новым технологиям альтернативной экономики. Ынтымақтастықтың басты бағыты инвестиция. Нұрсұлтан Назарбаев Жапония сапары барысында елдің жетекші бизнесмендерімен кездеспек. Қазір Қазақстанға қаржы құю тиімді. Сондықтан күншығыс елінің кәсіпкерлерін әріптестіктің аясын кеңейтуге шақырмақ. Біздің ел арқылы жаңа нарықтарға жол тартуға болады. Здесь Казахстан, вся азиатская часть России. Ну и Китай здесь рядом, с этой стороны. Это очень выгодное вложение было бы капитала на металлургии, на химии. Сельское хозяйство огромное в Казахстане, переработка. На научно-исследовательские работы, новые технологии, информационные технологии. По всем этим вопросам мы хотим сотрудничать, совместно работать. Надеюсь, я буду говорить и с премьер-министром, и в парламенте Японии, и бизнес-структурами, об этом приглашая их работать в взаимовыгодных условиях в Казахстане. Жапон бизнесін Қазақстанның транзиттік әлеуеті де қызықтыруы мүмкін. Қазір Еуразия кеңістігінде тауар тасымалы ұлы дала арқылы тиімді. Айшылық алыс жерлерден жылдам жеткізуге мүмкіндік туып отыр. Сондықтан Токио тарландары қалыс қалмауы тиіс. Мы хотим быть транзитным государством. Уже идут контейнеры от Тихого океана к нам. И если через океан он идет 45 суток, здесь за 2 недели в Европе. Это же выгодно. То есть у нас 2 железнодорожных перехода, 6 автомобильных перехода. Это все создает развитие Великого Шелкового пути, на пути которого находятся десятки стран. Есть специальный банк Шелкового пути, специальная программа. И мы постоянно обсуждаем, создаем предприятия на этом пути и дальше развиваем. Жапондық журналистер өңірдегі ахуалға да алаңдаулы. Әсіресе, Токио мен Мәскеу арасындағы қатынастың келешегі қызықтырады. Бұл орайда талайды татуластырып, ымыраға келтірген Нұрсұлтан Назарбаевтың ойларын тыңдады. Я сейчас вижу, что идут очень хорошие контакты, переговоры. Я точно знаю, что Путин этого хочет, Россия хочет с Японией иметь доверительные отношения. Ну, постоянно между вами стоял вопрос островов. Но знаете, во многих странах есть такие нерешенные вопросы. Они могут решаться в условиях хороших отношений, добрых, доверительных отношений. Если Россия и Япония построят хорошие экономические отношения, доверие, заключат договор о дружбе, взаимной торговле, будут решаться и другие вопросы, я в этом уверен.
потому что там политики было больше, чем экономики. Айта кету керек, бұл елбасының күншығыс еліне 4-ші сапары болмақ. Алдағы кездесулер мазмұнды өтері сөзсіз. Екі ел байланыстарын нығайту, әріптестікті кеңейту басты мақсат. Мұхтар Ыбырайым жеті күн президент телерадио кешенінің көмегімен. Осы аптада елбасы телефонмен талай шаруаны талқылады. Мемлекет басшысы Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанмен телефонмен сөйлесті. Түркияның ұлттық мейрамы Республика күнімен құттықтап, бауырлас түрік халқына бейбітшілік пен бақ береке тіледі. Тараптар екі жақты қарым-қатынастың жай-күйі мен перспективаларын сондай-ақ бірқатар өңірлік және халықаралық өзекті мәселелер талқылады. Нұрсұлтан Назарбаев телефонмен Шавкат Мирзиевті биылғы 4-ші желтоқсанда Өзбекстан Республикасының президенттігіне кандидатурасының ұсынылуымен құттықтады. Олар екі елдің сауда-экономикалық қарым-қатынас аясын кеңейтуге тың серпін берген үкімет аралық байланыстардың жандануына оң баға берді. Елбасы қазақ-қырғыз ынтымақтастығының қазіргі жағдайын Қырғыз Республикасының президенті Алмасбек Атамбаевпен телефон арқылы талқылады. Әңгіме барысында қос мемлекеттің Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы өзара іс-қимыл мәселелері де сөз болды. Қазақстан мен Қырғызстан президенттері алдағы кездесулер кестесін соның ішінде 2017 жылдың 1-ші 90-ында Түркі тілдес мемлекеттер кеңесінің кезекті саммитін өткізу жайын қарастырды. Президент Нұрсұлтан Назарбаевқа Сербия Республикасының президенті Томислав Николич телефон соқты. Екі ел басшылары Қазақстан мен Сербияның достық қарым-қатынасын одан әрі нығайту бағытында бірлесіп, белсене жұмыс жүргізуге әзір екендігін айтты. Сондай-ақ олар Нұрсұлтан Назарбаевтың Белградқа 2016 жылғы 23-25 тамыздағы ресми сапарының қорытындысы бойынша қол жеткізілген уағдаластықтардың іске асырылу барысын талқылады. Мемлекет басшысы ынтымақтастықты жан-жақты нығайту үшін Сербия премьер-министрі Александр Вучичтің Қазақстанға биылғы қараша айындағы сапарының маңыздылығын атап өтті. Ал Ақордадағы кездесулер мен қабылдауларды Бағдат Бектұрғанқызы баяндайды. Қытай Қазақстанның сенімді серіктесі, стратегиялық әріптесі. Аспан асты елімен өткен әр кездесу келешегімізді кемелдендіре түсетіні анық. Бұл туралы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесінің премьері Ли Кэцянды қабылдау барысында мәлімдеді. Мемлекет басшысы екі ел арасындағы алыс-берістің бәсеңдеп қалғанын айтты. Ли Кэцян мырза Қазақстан мен Қытай халқы арасындағы байланысты бекемдеу жолында Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі зор екенін атап өтті. Кездесу кезінде екі елдің ынтымақтастығымен қатар сауда-экономикалық, инвестициялық, көлік-транзит салаларын дамыту жайы талқыланды. 2 сентября этого года в Ханчжоу мы провели переговоры с председателем Си Цзиньпинем и договорились об этом. И думаю, что это очень важно. Наша поддержка, казахстанская Нурлужол, строительство автомобильных железных дорог до Каспийского моря, на юг через Иран до Персидского залива. Мы Великий Шелковый путь поддерживаем и продолжаем. С этой стороны автомобильная дорога от Западного Китая дошла до России и дальше пойдет в Западную Европу. И то, что контейнеры уже с порта Ляньюньган, Тихоокеане ходят через нас, каждый год увеличивается очень быстро, проходит за 14 суток, тогда как морским путем он идет 45 суток. Это все очень короткое время мы с вами осуществили. Мен сізбен кезекті рет Қазақстанда кездесіп тұрғаныма өте қуаныштымын. Және Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпиннің сізге ыстық ықыласын жеткізгім келеді. Біздің стратегиялық әріптестігіміз жыл санап нығайып, саясатымыздағы сенім аясы кеңейе түсуде. Қытайдың белгілі компаниялары Қазақстанмен етене араласуға қызығушылық білдіруде. Биыл Словакия Еуроодаққа төрағалық етуде, бұл осы мемлекеттің қарқынды дамып келе жатқандығынан қартады. Қазақстан Еуроодақпен экономикалық байланысқа баса көңіл бөледі. Біздегі сауда айналымының шамамен тең жартысы осы одаққа тиесілі. Алдағы уақытта да іскерлік байланыстардың арта түсуі бек мүмкін. Елбасы Словакияның сыртқы және Еуропа істері министрін қабылдау барысында екі жақты ынтымақтастықты одан әрі нығайту жайын сөз етті. Еуропалық ұйыммен әріптестік жөніндегі құжатты ратификация салауға қолдау білдіргені үшін Мирослав Лайчакқа алғыс білдірді. Сондай Қазақстанда экономиканы әр тараптандыру мен индустриалды инновациялық даму бағыттарының іске асырылып жатқанын жеткізді.
24 года, как мы установили дипломатические отношения. Словакия развивается в составе Европейского Союза. Вы знаете, что у нас с Европейским Союзом очень большие экономические связи, почти половина нашего товарооборота. И мы подписали соглашение сотрудничества. Двухсторонние связи надо нам активизировать. Надеюсь, что ваш визит, встреча, переговоры позволят узнать новые стороны возможностей наших стран. Хочу поблагодарить за вас. Құрметті президент, сізбен кездесуге мүмкіндік бергеніңіз үшін алғысым шексіз. Словакия мемлекеті басшысының сізге ыстық сәлемдемесін жеткізгім келеді. Сіздерді алда келе жатқан Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Елдегі тұрақтылықтың арқасында экономикалық және әлеуметтік даму бойынша Қазақстан Орталық Азиядағы көшбасшы мемлекетке айналды. Бұл сөзсіз сіздің орасан зор еңбегіңіздің жемісі. Біз қазақ елімен ынтымақтастықты одан әрі дамытқымыз келеді. Екі айдан соң Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретіндегі қызметіне кіріседі. Сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысовтың айтуынша, тұрақты комитеттерге тиісті міндеттер жүктелген. Жұмыстарды біріздендіру үшін Астана мен Нью-Йорк арасында берік байланыс орнаған. Нұрсұлтан Назарбаев бұл мәртебелі міндет халықаралық қоғамдастықтың бізге деген айрықша сенімі деді. Сондықтан Біріккен Ұлттар Ұйымы шеңберінде еліміздің алдағы 2 жылда атқаратын жұмысы мінсіз болды. 25 жылдағы Қазақстанның жеткен жетістіктері, оның ішінде халықаралық жағдайдың ішіндегі біздің үлесіміз, қосып отырған бейбітшілікке, тыныштыққа өзіміздің істеген шаруамызды білдіріп, Қазақстанның дәрежесін көтеру үшін жұмыс істеу керек. Көп жерді аралап жүрміз, бізге келу жағын көбейту керек ендігі жылы. Биылғы мәселе қазір мына Жапонияға мен Кореяға сапар, содан кейін Ресейде Евразиялық экономикалық кеңес болады. Ендігі жылғы жұмысымыздың негізгі біздің қауіпсіздік кеңесіне мүше болғанымыз Біріккен Ұлттар Ұйымында. Ол үлкен Қазақстанға абырой, үлкен сенім. Қандай жұмыс істейміз, соның барлығын ақылдасамыз. Қазір қауіпсіздік кеңесінің жұмысына қызу дайындық жүргізілуде. Алда ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған үлкен конференция ұйымдастыру жоспарда бар. Оған мәртебелі халықаралық сарапшылар қатысады. Қаржы министрі ағымдағы жылдың алғашқы 9 айында атқарылған жұмыстың қорытындысын елбасыға баяндады. Нұрсұлтан Назарбаев бюджеттің тиімділігін одан әрі арттыруға мән беріп, оны қалыптастыруда ірі мемлекеттік бағдарламаларға негізделген тиімді тәсілдерді қолдану керектігін айтты. Жекешелендіру мен заңдастыру барысының мейлінше жариялы түрде атқарылу қажеттігіне тоқталды. Легализация дает возможность выявить активы, больше стараться взимать косвенные налоги, то есть налоги на богатство, налоги на роскошь, снижать корпоративные налоги от предприятий и бизнеса. Вот главная задача налоговой системы. Если он имеет дом на 5 миллионов, а показывает 100 тысяч, это Министерство финансов должно улавливать. Раз ты это себе позволяешь, то, соответственно, должен быть налог. То есть из этого состоит бюджет, который мы распределяем. Между пенсионерами, заработной платой, развитие страны. Ағымдағы жылдың есепті кезеңіне қарасақ, барлық орталық және жергілікті бюджеттерде түсімдерді асыра атқарылуы байқалып отыр. Бұның себептері жалпы экономиканың өсуіне байланысты. Бұның ішінде әрине уақытылы экономикалық саясатта дер кезінде қабылданған шешімдер. Астана халықаралық қаржы орталығы келер жылдың 1 шілдесінен қатысушыларды тіркеуді бастайды. Қайрат Келімбетовтің айтуынша, орталыққа халықаралық және жергілікті қаржы ұйымдары шақырылады. Президент ұйым Орталық Азия мен Еуразиялық экономикалық одақтың қаржы хабы рөлін атқаруы керек деді. Сөйтіп, институт елеулі қаржы ресурстарын тартуға мүмкіндік береді. Осы орайда қаржы қызметтер нарығының әлемдік көшбасшыларымен ынтымақтастық орнату маңызды. Возвратить наш Экспо, финансовый центр международный, который будет вносить большой вклад в экономику и создаст лучшую финансовую систему в Казахстане. Все финансовые центры придут к нам. В следующем году должна сформироваться законодательная база правовая и должны работать. Большой
напор и динамизм нашей работе. Сіздің шетелге сапарларыңыздың барысында қол жеткізілген уағдаластықтар орталықтың жұмысына ерекше серпін беріп отыр. Әсіресе 10 триллион клубының өкілдерімен өткен кездесудің табысты болғанын атап өткім келеді. Орталық жұмысына олардың қатысу жайы қарастырылып жатыр. Ол үшін арнайы жол картасы бар. 2019 жылдан бастап елімізде ядролық отын өндіріле бастайды. Бұл туралы елбасы қабылдауында болған Қазатомөнеркәсіп компаниясының басшысы Асқар Жұмағалиев айтты. Отын Өскемендегі үлбі металлургиялық зауыт аумағында өндіріледі. Қазір жобаның техникалық-экономикалық негіздемесі әзірленді. Айта кету керек, бұл өнімге әлемдік нарықта сұраныс жоғары. Наша задача принять участие во всех циклах ядерно-топливного процесса. И над этим работаем. С Россией работаем, с другими работаем. С партнерами. Как идет дело? С Россией, с другими. О диверсификации. Бүгінгі таңда барлық тиісті шаралар қолға алынды. Қытайлық әріптестерімізбен бірлесіп, үлбі металлургиялық зауытын әр тараптандыру ісін қолға алдық. Қазір тиісті қондырғыларды жасап жатырмыз. Француз компаниясы техникалық серіктесіміз болады. Мемлекет басшысы қазақ елі кинофильмін тамашалады. Қазақстандық жаңа тарихи туынды елбасы идеясы негізінде Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясында түсірілген. Фильмге қазақ әдебиетінің классигі Ілияс Есенберлиннің «Алмас қылыш» романы негіз болған. Қазақ елі туындысы таяу арада жалпыұлттық прокатқа шығарылады. Бағдат Бектұрғанқызы, Мұхтар Ыбырайым, Президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн. Енді үкімет үйіне оралсақ. Осы аптадағы отырыста АИ-92 маркалы бензин қайта арзандайды дейді Қанат Бозымбаев. Өткен аптада жанармайдың осы түрі қымбаттағанды. Баға отандық мұнай өңдеу зауыттарындағы жаңғырту жұмыстарының салдарынан көтеріліпті. Тақырлап даурықпайық деген ниетпен Ресейден бензин жеткізіпті. Ішкі нарыққа сол да әсер еткен. Қазірдің өзінде импорттан көбірек келіп жатыр. Импортта Ресейде бензин бізге қарағанда қымбаттау. Сонымен екі үлес Қазақстанның бензині және ресейдік бензинмен қазір өзгеріп жатыр үлестері нарықта. Егер көбірек өндесек, сол 10 күннен кейін бензинді, мен ойлаймын, ол бағалар орнына келеді ма, немесе өсімді тоқтатамыз. Үкімет отырысында бензин бағасымен қатар шу билеттерінің құны талқыланды. Ішкі рейстердің әсіресе, Астана-Орал, Астана-Алматы бағыттарындағы билет бағасы тым қымбат. Бұл ретте ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев Air Astana компаниясының тарифтері тексеріліп жатқанын жеткізді. К сожалению, компания отказывает сейчас предоставление. Компания бізге әуе рейстерінің өзіндік құны жөнінде ақпарат беруден бас тартуда. Мен Самұрық-Қазына директорлары кеңесінің мүшесі болғандықтан аталған қоратына және компанияға ресми сұраныс жіберіп, рейстер жөнінде мәлімет беруін талап етпекпін. Одан кейін табиғи монополиялық заңның қаншалықты орындалып жатқанын тексере аламыз. Үкімет отырысында көлік-логистикалық инфрақұрылымды дамыту мәселесі қаралды. Бұл саланың соңғы 5 жылдағы нәтижесі көңіл қуантады. Яғни 5 жылда 5000 автожол қайта жөнделген, теміржол желілері 1700 шақырымға ұзарған, жаңғыртуды қажет ететін 8 әуежайдың 4-теуі жөнделген. Ақтау теңіз портының өткізу қабілеті 20 миллион тоннаға артқан. Ал нұрлы жол бағдарламасы бойынша алдағы жылдары 7000 шақырым жол қолданысқа берілмек. Және сол автожолдардың бойында 260-тай қызмет көрсету нысандары бой көтермек. Көлік логистика инфрақұрылымы туралы толығырақ Мырзабек Түсіпов сараптайды. Бұл бір тарту, құнды тарту, шығыс пен батыстың арасын жайлап жатқандығымызды айтады. Географиялық орналасуымыз тағы да оң әсерін бергелі тұр. Батыс Еуропа жай ғана сөз емес, экономикалық әдебиеттегі үлкен термин, үлкен болуға үлес қосқан Еуродақ. Нарықтың бұлайша бірігуі кәрі құрлықты кәдімгідей көтеріп тастады. Жаңашылдықтың бәріне Еуро деген сөзді тіркеп жүргеніміз сондықтан. Бірақ 21-ші ғасырдағы ширақ шабыс шығыста, әлемдік экономика орталығы осылай қарай ойысып келеді. Бұл тиісінше алпауыттар арасындағы сауда-саттықтың секунд санап артуына ықпал етуде. Алайда бір кедергі ірі нарықтардың ара қашықтығы
қайшылық. Географиялық орналасуымыздың оң әсері осы тұста. Батыс пен шығысты байланыстырамыз. Мына дәліз арқылы. Батыс Қытай, Батыс Еуропа тас жолы Қытайдың Ляньюнган портынан басталып, Ресейдің Санкт-Петербор арқылы Еуропамен жалғасады. Я, бұрынғы жібек жолының жаңғырған жаңа түрі. Мыңдаған жыл бұрын батыс пен шығыс дәл осы бағытта байланысқан. Енді өткенді қайта өмірге әкелу өзекті болып тұр. Өйткені қазіргі Азия мен Еуропаның қатынасы кешегі керуендей кербес. Су жолы алыс әрі қауіпті. Без этого что никак. Кинодағы көрініс демесең, шынайы өмірде бар шындық дейді көргендер. Сондықтан тәртібі бар тас жол тиімді, алысты жақын ете. Мұхитта өтер 45 тәулік, халықаралық дәлізде 10-ға дейін қысқарады. Бұл жолдың біздегі бөлігі 2787 шақырымды құраса, қазір соның 2028 километрі пайдалануға берілген. Мы строим много и реконструируем. Біз көптеген автомобиль жолдарын жаңғыртып салып жатырмыз. Сондықтан тас жолдарды күтіп ұстау және жолдардағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселесі өзекті болып қала бермек. 2020 жылға қарай Қазақстандағы ақылы жолдардың ұзындығы 7000 шақырымға дейін жететін болады. Егер жолың жөнсіз болса, жолаушыны жүгіндесең де жүргізе алмассың онымен. Ал бүгінгінің тиімді тәсілі ақыл ету, яғни жол өзінде өзгені де асырайды. Министр Жеңіс Қасымбектің сөзіне сенсек, 2020 жылдары ақылы жолдан 33 миллиард теңгеге дейін алым алуға болады. Құр сөздеуге келмес, ведомство басшысы дәйекті келтірді. Мәселен, Астана-Чучье бағыты тәулігіне 8000 автокөлікті өткізеді. Жеңілінен 1, ауырынан 15 теңге алады шақырымына. Осы жылы 1,2 миллиард теңгеге жуық қаржы түскелі тұр. Бұл жолды күтіп ұстауға кететін шығынды жабуға әбден жетеді. Действующий тариф. Қолданыстағы тариф шетелдермен, оның ішінде көршілес Ресей және Қытаймен салыстырғанда біршама төмен. Бұл елдерде орташа тариф жеңіл көлік үшін 5-15 теңге, ал жүк көлігі үшін 50 теңге шамасында. Елдегі жүк айналымының 70, ал жолаушылар тасымалының 60% темір жолға тиесілі. Оған қоса қазіргі сұраныс контейнерлі жүк тасымалында. Сондықтан бұл бағыттағы шараларға шапшаңдық берілмек. В рамках развития коридора Китай-Европа. Қытай-Еуропа дәлізін дамыту аясында ресейлік және белорустық темір жолдармен бірлесіп 2014 жылы біріккен көлік логистика компаниясы құрылды. Сонымен қатар солтүстік, оңтүстік дәлізі бойынша транзиттік тасымалдарды дамытудың белсенді жұмыстары жүргізіліп жатыр. Аталған дәлізді дамыту аясында біздің серіктестермен бірге бірыңғай тарифтік мөлшерлемелерді бекіту жұмыстары атқарылды. Биыл Иву-Тегеран контейнерлік пойызы іске қосылды. 2016 жылға атқарылған бейнеттің зейнеті міне, халықаралық логистикалық рейтингте 88-ден 77-ші орынға көтерілдік. 160 мемлекеттің ішінен қазір Қытайдан Еуропаға қарай жүретін жол 1000 шақырымға дейін қысқарды. Бұл жаңадан салынған жолдардың арқасында қол жеткізген мүмкіндік. Контейнер тиеген пойыздардың жүру жылдамдығы тәулігіне 1100 шақырымға дейін жетіп, жүктің тасымалдау уақыты әжептәуір қысқарыпты. Сөйтіп шетелдік кәсіпорындардың тауарын Қазақстан арқылы өткізуге ынтас артқан. За 9 месяцев текущего года по направлению. 9 айда Қытай Еуропа Қытай бағытында 66 мың контейнер тасымалданды. Бұл былтырмен салыстырғанда 2 есе көп. 2020 жылға қарай 20 футтық 8 мың контейнер тасымақ жоспарымыз бар. Ол үшін Алматы-Шу бағытындағы теміржол тармағы салынып жатыр. Ақтау портының жүк өткізу мүмкіндігі 23 миллион тоннаға жетіпті. Құрық іске қосылса, саудадағы құрығымыз одан әрі ұзарады деп отыр мамандар. Ал Астана халықаралық әуежайының жұмысына келсек, жұп-жұмыр айналасы тегіс деген теңеуге сай. Бағдарлама аясында 75 мың жаңа жұмыс орны биылғы жылы құрылды. Автожолдардың құрылысы барысында жергілікті қамтудың деңгейі 95%-ға құрады. Нәсіп табамын дегенге кәсіп бар. Осы нұрлы жол бағдарламасы бойынша салынып жатқан жобалардың бойында әзірге 260-ға жуық сервистік қызмет көрсету орталықтары ашылады деген жоспар жазулы. Бүгінде ойлағанын іске асырып, еңбегін екшеп жатқандар жетерлік. Сондықтан көз қорқа қол батыр деп бір шаруаның басын ұстап қалуға мүмкіндік бар. Ал үкіметтің ендігі міндеті үздік логистикалық климаты бар 40 елдің қатарына кіру. Осы орайда бір терезе қағидатын дамыту қаралып отыр. Мырзабек Түсіпов, Асхат Әзіретханов, 7 күн. Үкімет отырысында сондай-ақ әуе кеңістігінде жаңа бағыттар ашылатыны айтылды. Олар Прага, Хельсинки, Вена, Варшава, Будапешт және басқа да қалалар.
Бұл жақсылық Экспо 2017 көрмесіне орай Ашық Аспан пилоттық жобасының аясында жүзеге аспақ. Экспо демекші Экспоның бір жарым ғасырлық тарихы бар. Алғаш рет 1851 жылы Лондонда өткен. Содан бері адамзаттың таңдай қақтыратын техникалық жаңалықтардың бүкіл әлемдік көрмелерде тұсауы кесілетін болды. Мәселен, телефон, рентген аппараты, сыдырма ілгек, балмұздаққа арналған вафля стақан, телехабар тарату, сенсорлық экран, ұялы телефон, дизельді мотор сияқты дүниелер Экспо-дан кейін тұрмыс тіршілігімізге енген. Ал Қазақстанда өтетін көрме жаһан жұртын қалай таң қалдырады? Жауабын 217 күннен кейін білесіздер. Яғни 217 күннен кейін Астанада әлемдік шара басталады. Дайындық қалай? Алғашқы павильондарға қай мемлекеттер орналасып үлгерді? Келген қонақ жайғасатын пәтерлер қандай? Билетті қайдан қайтып сатып аламыз? Көрме қалашығын аралап көрген тілшіміз Әсем Әшірхан тарқатсын. How are you? Әр миманға ерекше ілтипат. Экспо көрмесіне жауапты Ахметжан Есімов Елордаға келген мимандармен хал сұрасты. Халықаралық көрмеге қатысушы 5 мемлекеттің комиссарлары Экспо кешеніндегі павильондарын ресми түрде қабылдады. Олар Қытай, Франция, Германия, Түркия және Венгрия. Былайша айтса, халықаралық шарада мемлекеттердің жеке отауы болмақ. Павильондарды көрме тақырыбына сай безендіру әр елдің шаруасы. Надо сказать, что в отличие Айта кететін жайт, Миландағы көрмемен салыстырсақ, онда қатысушылар қалауы бойынша павильонын өздері салды. Көрменің ережесі солай, ал біз алдын ала барлығын салып дайындап отырмыз. Экспо көрме аумағын самсаған зәулім шатырлармен толықтырудан ғана тұрмайды. Әсіресе халықаралық шараның тақырыбын ашу үлкен өнер. Оның үстіне Қазақстан таңдаған айдар болашақтың энергиясы деп аталады. Бұл ғылым мен жаңа технологияны ізденіс пен іргелі зерттеулерді талап ететін терең тақырып. Көрме тарихында таңдаған бағыты мен тақырыбын аша алмаған елдер бар. Сондықтан белге байлаған шоқпарды көтере алмасақ, бізге де сын. Біздің павильонда 8 кеңістіктің дизайны болады. Олар Франциядағы ірі энергетикалық компаниялар. Әзірлікті қаңтарда бастаймыз. Павильондар ерте дайын болады деп күтпеп едік. Көрмедегі ең үлкен орын немістерге тиесілі. Аумағы 1250-ге жуық шаршы метр. Энергияға апарар жолда деген айдарды таңдапты. Қытай павильонының атауы жасыл жібек жолы. Шығыстағы көршілеріміз энергияның таусылмайтын түрі күн, жел және судан қуат алудың тың технологиясын үйретпек. Әзірге павильондар бос тұр. Әлшер Хабиболұлы, енді халықаралық экспо көрмесін басталуына 217 күн қалды. Бүгінгі күні соңғы дайындықтар жүргізіп жатыр. Осы халықаралық көрмеге қатысатын алғашқы 5 ел өздерінің павильондарын алды. Осы туралы толығырақ айтып өтсеңіз, басқа елдер қашан алмақшы? Өздеріңізге белгілі, көрме келесі жылдың 10-шы маусымынан бастап 3 ай төңірегінде өтеді. Бірақ жалпы біздің көрменің аумағы, көрменің бас жоспары 174 гектар. 174 гектардың ішіндегі орналасқан неше түрлі нысандарымыз бар. Ең басты бұл шар тектес ғимаратымыз, біздің ұлттық павильонымыз. 8 қабаттан тұрады. Ең алғашқы қабатында біздің ұлттық павильонымыз орналасады. 26 мемлекет бүгін таңға өзінің тақырыптық тұжырымдамаларын енгізді. Ең бастысы біздің мақсатымыз кез келген мемлекеттің павильондары, олардың тұжырымдамасы, осы көрменің басты тақырыбы болашақ энергиясын ашып көрсету керек. Қанша ел қатысуға жалпы бүгінгі ресми түрде растады? 105 мемлекет, оның 64-ті бүгінгі таңға өздерінің ұлттық күндерін өткізуге қатысты шараларына арнайы күндерін белгілеу жөнінде өтініштерін берді, ол күндер бекітілді. Әлемдік шара болғандықтан халықтың да көптің назары осы жерге ауып тұр. Енді басында неден қорықтыңыздар? Бірінші істі қолға алған кезде. Ең бастысы бұл жердегі айтады кететін жауапкершілік. Елбасының тікелей бастамасымен мүмкін болған жоба деп айтуға болады, сондықтан үлкен жауапкершілік деп айтуға болады. Екіншісі қысқа мерзім. Қысқа мерзімде 174 гектар аумақтағы арнайы нысандарды салып, құрылысын жүргізіп, оны іске асыру үлкен жұмыс болып табылады. Көз қорқақ, қол батыр. Қазіргі кезде 482 мың шаршы метр аумақты құрайтын ең маңызды 5 нысанның құрылысы аяқталды. 113 павильоннан бөлек көрмені ұйымдастырушыларға арналған кеңсе, қуат көзін зерттейтін орталық, ішкі істер бөлімінің ғимараты мен экспо қалашық дайын. Есілдің сол жағалауындағы қалашықта 1300 пәтер тұрғызылған. Барлығы қолданысқа беруге дайын. Өздеріңіз көріп тұрғандай, тасжол төселген, жол жүру белгілері қойылған. Тіпті өзіңізге қажетті үйді адаспай реттік нөмір арқылы оңай таба аласыз.
Экспо қалашығына жауаптылардың айтуынша, көрмеге қатысушы елдер тарапынан баспанаға сұраныс жоғары. Павильонды қабылдаған француздар көңілдері жайланып баспана қамына кірісті. Жұмысты үйлестіруші комиссар Астанаға қоныс аудармақ. Келер жылы комиссарлар олардың отбасымен павильон қызметкерлеріне визалық жеңілдіктер жасалмақ, яғни салықтан босатылады. Экспо қалашықтағы әр құрылыс материалы отандық өндірушілердің қолынан шыққан. Тіпті мынандай қарапайым жиһазға дейін отандық өндірушілердің өнімі. Ал мына бөлме нағыз 5 жұлдызды қонақүйден кем емес. Қонақтарды күтуге сақадай сай. Жүріңіздер, мен сіздерге қазір асхананы көрсетемін. Бұл асханаға келсек, асханада күнделікті тұтынатын мынандай қолданып жүрген құрылғылар, бұл да кофе қайнатады, ыдыс жуатын машинаға дейін. Тіпті ыдыстарды тасудың да еш қажеті жоқ. Тамақ әзірлеп, отбасымызбен отырып, кешкі таңғы асты ішіп жүруге болады. Мұнда тіршілікке қажеттінің бәрі бар. Пәтерді жалға алу құны тәулігіне 30 мың теңгеден 70 мыңға дейін. Голд және Сильвер деп екіге бөлінеді. Голд класс элиталы үй, бағасы қымбат. Жалдау құнына күзетпен баспананы тазалау жұмыстары кіреді. Астанадағы мамандандырылған халықаралық көрме 3 ай өтпек. Астана мен Алматыдан бөлек Қазақтың бай тарихы мен мәдениетін таныстыратын туристік 76 бағыт әзір. 5 миллион туристке ЮНЕСКО тізіміне енген жәдігерлерімізді дәріптейміз. Бурабай, Қарқаралы, Баянауылдың сұлулығын көрсетеміз. Туристік пакеттердің ең арзаны 40 мың теңге тұрады. Тек қана еліміздің оңтүстігінде емес, мысалы, сонау батыс Қазақстанда орналасқан Бөкей хандығының ордасына да баратын туристік маршруттар бар. Немесе Атыраудағы Сарайшыққа баратын маршруттар бар. Бұның барлығы біздің әрбір маршрут, біздің маршруттар Қазақстанның бүкіл аймақтарын қамтыған. Екінші қарашадан бастап көрме билеттері пошта арқылы сатылуда. Бағасы 4 мыңнан басталады. Жалпы 90 күн бойы 3 мыңнан аса мәдени шара жоспарланған. Көрмедегі әр күн қызыққа толы. Әзірге шараның ашылу-жабылу салтанаты құпия. Көрмеде қонақтарға қызмет көрсететін еріктілер тобы жасақталды. Экспо көрмесін өткізу үшін 4,5 мың ерікті жиналдық. Оның 1,5 мыңы Астанадан, қалғаны аймақтардан. Дайындық жұмыстар басталып, арнайы форма тігілуде. Көрменің тағы бір мақсаты елдің инвестициялық тартымдылығын арттыру. Әрі бизнеске жасалған қолайлы ахуалды таныстыру. 17 международных организаций. 105 елден бөлек 17 халықаралық ұйым көрмеге қатыспақ. Әр елден делегат ретінде трансұлттық компаниялардың өкілдері келеді. Бұл қаржылық шығындарды қайтаруға таптырмас мүмкіндік. Қазақстан экспо көрмесін неліктен таңдады? Себебі энергия ұзақ мерзімді ресурс. Оған стратегия қажет. Жер қойнауы түгесіледі. Ал су, жел мен күннен алынатын энергияның әлеуеті әлем халқын асырауға жеткілікті. Дәл қазір кешкі сағат 6 экспо кешенінің аумағында қайнаған тірлік. Құрылыс үздіксіз жүргізілуде. Менің артымда тұрған мына ғимарат экспо халықаралық көрмесінің символы сфера. Әлем ғалымдары күн энергиясына қатысты тың жаңалықтарын осында паш етпек. Кешеннің жалпы аумағы 174 гектар. Салыстырмалы түрде айтсақ, бұған 4 Ватикан сыйып кетеді. Бұл ғимарат көрменің жүрегі. Әзірге елеусіз ғана нысан. Көрме аяқталған соң жаһан жұртына баламалы энергияны дамытып, дәстүрлі қуат көзінен арылудың тетігін үйрететін ғылыми орталық болмақ. Қазақ қонақжай халық. Тәуелсіз Қазақстан тарихында 3 ай бойы ұлан асыр той болған емес. Ең қиыны көрме қонақтары өзіміз емес, өзге жұрттар, яғни снайтындар көп. Шақырған қонақтардан ақша алудың құпиясы да сол. Үнемі қолындағысын беріп үйренген қазақ үшін қиынға соғары хақ. Бірақ нарық талабын меңгеретін кез жетті. Әсем Ашырхан, Айтжан Отызбаев, Бекболат Базаров, 7 күн. МАГАТЭ қарауындағы әлемдегі алғашқы төмен байытылған уран банкі Қазақстанда құрылады. 2017 жылы іске қосылады. Осы тұста МАГАТЭ ұйымына анықтама бере кетсек. МАГАТЭ дүние жүзіндегі атом энергиясының жұмсалуын, мақсатын, бағытын бақылайды. Сондай ақ тажал қаруының таратылмауын қатаң қадағалайды. 1957 жылы негізі қаланған штаб-пәтері Вена қаласында. Осындай беделді халықаралық ұйымның төмен байытылған уран банкін Қазақ жерінде құруға келісім беруі Қазақстанға сенгені Қазақстанның бейбітшілік белдеуі екенін мойындағаны. Төмен байытылған уран банкі атом энергиясын тек игі мақсатта пайдалануға жол ашады. Пиғылы теріс лаңкестердің арам ниетіне бөгет болады. Өткені бүгінгі қорқыныштың үлкені ядролық клубқа енетін 9 мемлекеттің қатары террористік ұйымдармен толыға ма деген үрей.
Бұл мәселені елбасы Нұрсұлтан Назарбаев әлем 21-ші ғасыр манифесінде көтергенді. Кеше жапондық ақпарат құралдарына берген сұхбатында тағы да айтты. Қазақстан является вторым в мире поставщиком урановой руды. У нас есть обогащение этой руды. Мы готовим топливо. То есть мы тоже можем подумать когда-нибудь, заняться этим делом. Но мы отказались, мы не будем этим заниматься. Но другие государства, думая о том, что это защитит их, соседи создают ядерное оружие. Почему мы не можем создать? Это может подвинуть эти государства тоже создавать. То есть этот процесс может выйти из-под контроля. И мы будем иметь много стран с ядерным оружием. И это вообще не будет проблемой. И в конце концов, если это попадет в руки террористов, они не остановятся перед моралью. Расымен, тажал қаруы ланкестер қолына түссе күл адамзатқа қауіп төнді дей беріңіз. Ал төмен байытылған уран банкі бұл қатердің алдын алады. Дәлел ретінде осы сала маманының пікірін тыңдайық. Атом энергиясын бейбітшілігімізді соғыс мақсатта қолдану үшін ураның 235-ші уранның сапасы құрамы 95%-ға шейін жеткізілу керек. Ал төменгі байытылған уран ол 20%-ға дейін, яғни 20%-дан 95%-ға шейін көтеру, ол көзді түсіп жүрген ланкестердің өздері оны жалаң қолмен жасай алмайды. Ол үшін өте жоғары технология керек. Төмен байытылған уран банкін құру туралы келісімді осы аптада мәжіліс ратификациялады. Толығырақ Жұрағат Баманның шолуында. Ел аумағында ядырлық отын банкін құру мәселесі 2011 жылы көтерілген еді. Бұл бастама енді жаһандық қолдау тапты, сондай-ақ келісімді осы аптада мәжіліс ратификациялады. Осылайша халықаралық ынтымақтастыққа қадам бастық. Төмен байытылған кепілдік қорын құру арқылы уран қоры жоқ және уран қорын байытуға ұмтылмайтын елдерге ядырлық отынды жеткізуге кепілдік бердік. Нәтижесінде жаһан елдері уран жеткізудің баламалы жолдарын іздеу жөнінде алаңдамайтын болады және өздерінде уран өндірудің толық циклін құру қажеттігі туындамайды. Демек, ядырлық отынның өндірісі, байытылуы, таралуы бәрі қатаң қадағаланады. Ядырлық отынның әлемдік нарығын теңгерімді етіп қана қоймай, халықаралық қауіпсіздікті нығайтады және ядырлық технологиялардың жаппай таралуын боғызбауға мүмкіндік береді. Қор қоймасы қазір үлбі металлургиялық зауыты маңында салынып жатыр. Құрылыс биыл қыркүйек айында басталды, келер жылдың мамыр айына қарай тәмамдалуы керек. Жалпы ядырлық отын банкін құру еліміздің негізінен саяси мүдделеріне жауап береді. Себебі бұл жерде тікелей қаржылық немесе басқа да пайда көру күтілмейді. Жобаның коммерциялық негізі жоқ. Сөзге дәлел келтірсек. Қазақстан үшін осы жобаның қаржы экономикалық құраушы қандай? Қазақстан бюджетіне қосымша жүктелме болмай ма? Шығындардың бәрін оны осы уранды алып келу, транспорттау, экспорттық, импорттық операция жасау, қадағалау, мониторинг жасау ол осы агенттіктің тарапынан қаржыландыратын болады. Жалпы жылына үлбі зауытына 90 тонна шетелдік уран тасымалданады. Барлығы 1,5 тоннадан 60 контейнер келеді. Мамандардың сөзінше бұл көлем атом электр станцияларының жылына 1000 мегаватт, яғни 1 гигаватт электр қуатын шығаратын қоры. Жалпы қауіпсіздік мәселесіне келсек, 55 жылдық тарихы бар үлбі металлургиялық зауытында кезінде 800 тоннаға дейін уран қоры сақталған екен. Сондықтан магатенің 90 тоннасы аса көп те емес. Бүгінде халықаралық агенттікке 168 ел мүше болса, оның бір қатары байытылған уран шығарумен айналысады. Бірақ ешбір мемлекетте осы ұйымғана иелік ететін ядырлық отын банкі жоқ. Ресей жеке қорын жасақтаса, ақыш банк құру идеясын әлі пысықтап жатыр. Яғни біздегі депозитарий әлемде балама жоқ алғашқы қор. Аз байытылған уран банкін құру бізге не береді? Біріншіден, ядырлық қауіп-қатерлерді қысқарту ісіндегі негізді қалаушы ел ретінде халықаралық имиджіміз өседі. Осы саладағы жоғары технологиялардың Қазақстанға енуіне дамыған мемлекеттермен тәжірибе алмасуға оң септігін тигізеді. Уран өндірісімен айналысушы, ядырлық отынды шығарушы кәсіпорындардың қайта жанданып, жаңа жұмыс орындарының ашылуына ықпал етеді. Елімізде
ядырлық энергетика саласы дамит. Сондаяқ, ядырлық отыны бар ел бүкіл халқаралық қауымдастықтың назарында болатындықтан олардың тарапынан қорғау алынып, елімізде терроризмнің етек жаю қаупінен арыламыз. Басқаға жалтақтайтын күннен кеттік, бар байлығымызды өзімізге бұйыратын еттік. Қоғамның саяси тұрақтылығы мен бірлігіне жеттік. Қысқасы егемен ел болудың ең ауыр белесінен өттік депті елбасы. Расымен солай сенбесеңіз, санмен сөйлейік. Сонымен 25 жылда халық саны 1,219,300 адамға көбейген. 25 жылда 7,6 миллион нәресте дүниеге келген. Жұмыссыздық деңгейі бүгінде 5% ғана, ал 1994 жылы 7,5% еді. 1993-2015 жылдар аралығында орташа айлық жалақы 985 есе өскен. Мәселен, 1993 жылы 128 теңге болса, 2015 жылы 126 021 теңгеге жеткен. Сыртқы тауар айналымы 8 есе, экспорт 9 есе, импорт 8 есеге артқан. Құрылыс жұмыстарының да көлемі көңіл қуантады. Яғни 1991 жылмен салыстырсақ, 2015 жылы 44,5%-ға ұлғайған. Бұл ресми сандар күллі Қазақстанның көрсеткіші. Ал 25 жылда Алматы облысы қандай жақсылықтарға қол жеткізді? Тәуелсіздік тарихының куәгері, Хабар арнасының меншікті тілшісі Тілеуғабыл аға Мыңжасар толығырақ баяндайды. Жетісу жер жәннаты. Мұнда тау да бар, бау да бар, көл де бар, шөл де бар. Осының барлығы тіршілікке нәр беріп, халықтың тұрмыстық әл-ауқатына игі әсерін тигізуде. Хабар агенттігінің осы өңірдегі меншікті тілшісі болып жүргеніме 18 жылдан асыпты. Мыңдаған шақырым жол жүріппін, мыңдаған оқиғаларға куә болып, мыңдаған репортаж әзірлеппін. Естен кетпес ерекше кезең бұл. Тәуелсіздіктің 25 жылында Жетісу жерінде қыруар жұмыстары атқарылды. Облыс бюджеті 37 есе өсті. Аймақтық жалпы өнім көлемі кейінгі 15 жылда 144 миллиард теңгеден 2 триллион 85 миллиард теңгеге артты. Өнеркәсіп өнімдерінің көлемі 10 миллион теңгеден 520 миллиард теңгеге жетті. Ал Талдықорған өңіріндегі өрлеу кезеңі 2001 жылдан басталды. Оған негіз болған елбасының Талдықорған қаласына Алматы облысының орталығы мәртебесін беру туралы жарлығы екенін жергілікті тұрғындар мақтанышпен айтады. 1993 жылдардың соңында бұл шаһарда электр жарығы, жылу, көгілдір отын, жол, қоғамдық көлік мәселесі тым қиындап кеткен. Адамдар бірнеше айлап жалақыларын да ала алмайтын. Бүгінде қала еңсесін тіктеп даму жолына түскен. Тіл сарайы, достық үйі, спорт сарайы салынды. Қараталық шамауданы бой көтерді. Облыста ауыл шаруашылық саласы қарқынды дамуда. Қант қызылшасын өсіру кең өріс алды. Былтыр оның көлемі 4000 гектар болса, биыл 6400 гектарға жетті. Кеңестік заманда гектарына 500 центнерден өнім алғандар ерекше марапатталатын. Қазір 700 центнерден өнім жинайтын еңбек майталмандары жиі кездеседі. Виктор Хильниченконың есімі аймаққа танымал. Оның шаруашылығы 360 гектар жерге қант қызылшасын еккен. Келесі жылы оны 420 гектарға ұлғайтпақ. Мемлекет бізге қолдау көрсетіп отыр, субсидия төлейді. Сондықтан біздің ықыласымыз артып, жоғары өнім алуға ұмтылудамыз. Егер барлық шаруашылық рентабілдікті қазіргідей 60-80%-дан 100%-ға дейін көтеретін болса, қант қызылшасының баяғы даңқын қалпына келтірер едік. Облыста оған жетудің жемісті қадамдары жасалуда. Заманауи техникалар алынып, қант зауыттары қайтадан іске қосылып жатыр. Қазір модернизация, біз Көксу зауытын іске қостық. Келесі жылы Ақсу зауытын іске қосамыз. Тағы да келесі жылы Қарабұлақ қант зауытын іске қосамыз. Сосын Алакөл ауданындағы зауытқа кірсеміз. Сонда 2020 жылға дейін біз қызылшаның көлемін 14 мың гектарға жеткізсек, одан біз 50 мыңдай қант өзіміздің аққантымызды алуға болады.
Өткен ғасырдың 90-шы жылдары мал шаруашылығы төмендеп кетсе, бүгінде төрт түліктің саны артып келеді. Уақмал 4 миллионға жетті. Ірі қара мен жылқы 3 есеге көбейді. Ендігі мәселе мал тұқымын асылдандыру. Талдықорғандағы асыл мал тұқымын асылдандыру орталығында 33 бұқа бар. Бұлар әлемдегі ең мықты ет және сүт бағытындағы ірі қаралардың тұқымы. Жергілікті зертханада осы бұқалардан алынған ұрықтар қатырылады. Оларды 100 жылға дейін сақтауға болады дейді мамандар. Бүгінде облыстағы ірі қараның 22% асыл тұқымды. Енді уағымалды да асылдандыру үшін қошқарлардан ұрық алып, шаруашылықтарға тарату жұмыстары жүргізілмек. Германия мемлекетінен специально жабдықты зертхана заказ беріп қойдым. Вот, олар дайындап жатыр қазір. Дайын болғаннан кейін Құдай қаласа ендігі жылы алып, 17 жылдан бастап осы қошқар мәселесіне, қой мәселесін дамытуға өзіміздің үлесімізді қосамыз деген жоспарымыз бар. Облыста 1135 ірі орта және шағын кәсіпорын болса, оларды 84 мыңнан астам адам еңбек етуде. 5 индустриалдық және өндірістік аймақ құрылған. Мынау Жетісудың өндірістік алыбы Талдықорған аккумулятор зауыты. Отандық батареялардың барлығы осы жерде шығарылады десек, артық айтқандық емес. Қазір айына 250 мың дана аккумулятор дайындайды. Оны Ресей мен ТМД елдеріне экспорттайды. Енді Қытай нарығына да кіре бастады. Бұдан 18 жыл бұрын біздің бір репортажымызда зауыттың түйткілді мәселелерін айтқан өндіріс басшысы бүгінде кәсіпорынның елбасының тапсырмасы бойынша қорғасында аккумулятор шығарудың ұтымды жобасын өндіріске енгізетінін жеткізді. Үкімет бізді қолдап жатыр, біздің жаңа министрімізге де екі рет барып көрсеттік. Енді сол 8,5 миллионды біз жаңағы 23-25 жылға дейін шығарамыз. Қазіргі темпіміз бойынша біз одан да ертерек шығарамыз. Соңғы 10 жылда біз 10 есе өзіміздің өндірісімізді ұдайттық. Бұдан 16 жыл бұрын мына алқапта бақшалық дақылдар егілетін. Сол кезде коммуналдық төлімдерін өтей алмаған адамдарды ұжымдастырып, еңбекке тарту қолға алынды. Олар бірлесіп өсірген өнімдерін қайта өңдеу кәсіпорындарына өткізіп, ақша табатын және қарыздарын өтейтін. Ал қазір бұл жер нағыз құрылыс алаңына айналды. 6,5 мыңнан астам тұрғынға арналған көп қабатты зәулім үйлер салынуда. Олардың жалпы саны 120-дан асады. Қазір оның 27-сі пайдалануға берілді. 3 баланың анасы Лаура Данабекова жас отбасы бағдарламасы бойынша жаңа ықшамауданнан пәтер алды. Здорово, что есть такие государственные. Осындай бағдарламаның болғаны қандай керемет. Жастардың пәтер алуына тамаша мүмкіндік қой бұл. Жайлы баспанасы бар адам бала санын көбейтуге ұмтылады. Яғни еліміздің демографиялық жағдайы жақсарады. Демография демекші жақында облыс халқының саны 2 миллионға жетеді. Қазір аймақта жыл сайын 50 мың сәби дүниеге келсе, 40 мың бүлдіршін мектепке барып, бірінші сыныптың табалдырығын аттайды. Республика тәуелсіздігінің алғашқы жылдарында ашылған мына перинаталдық орталықта мыңдаған нәрестенің кіндігі кесілді. Ал онымен қатар орналасқан мына көп салалы қалалық аурухана осыдан тура 2 ай бұрын пайдалануға берілді. 300 төсектік аурухананың 9 бөлімі бар. Операциялық бөлімдерде осындай бәрі де заманауи құрал жабдықтармен жарақтандырылған. Бұрын тек үлкен қалаларды жасалатын операцияларды енді осында атқаруға толық мүмкіндік бар. Кейінгі 15 жылда облыста 17 аурухана мен емхана, 136 мектеп пен 270 балабақша салынды. Мектепке дейінгі балалар мекемесінің көпшілігі мемлекеттік жекеменшік серіктестіктің жемісі. Жетісудың табиғаты керемет, сондықтан туризмді дамытуға ерекше мән берілуде. Атақты Алакөлдің Алматы облысына қарасты жағалауындағы 35 шақырым жер жағажайлар үшін өте ыңғайлы. Биыл мұнда 500 мыңға жуық тынығушы келіп демалған. Осыншама адамның келуі бұрын болған емес. Келер жылы одан да көп болмақ. Өйткені Еуропа мен Азия елдерін шарлап кететін қазақстандық туристер тұрмақ. Сол жақтағы жұрттың талайы енді Алакөлге келіп тамсанатын болады. Қазір 4 және 5 жұлдызды қонақ үйлер, демалыс кешендері мен әуежай салынуда. Жағалаудың инфрақұрылымдары реттеліп, туристер үшін алаңсыз демалуға қажетті жағдайлардың
бәрін жасалып жатыр. Бүгінгі жаңалық ертеңгі тарих. Ендеше эфирден өткен кешегі репортаждарға қайтадан көз жүгіртіп көрудің өзі қызық. Тәуелсіздіктің тай-тай басқан қадамдары еске түсіп, соның барлығы біздің бейнеқорда сақталған. Мынау Алматы облысының Алагөл ауданындағы Жыланды, Екпінді, Майхан, Төңкөріс, Шынжылы деген ауылдардың бұдан тура 15 жыл бұрынғы жағдайы. Түйткілді мәселе көп. Тізбектесең, жер үлесі, техника бөлісі, жол, ауыз су, жалақы, зейнетақы тағы басқалар болып жалғаса береді. Ауыл тұрғындары осылардың бәрін ашынып айтқан, шешім табуына көмек сұраған. Осыдан кейін Жыланды ауылының төл перзенті меценат Бауыржан Оспанов туған жеріне керемет жақсылықтар жасады. Мынау ауылдың қазіргі келбеті. Ардагерлер аллеясы, балалар алаңы, мәдениет үйі, мешіт, спорт кешені, мектеп лицей, зәулім тұрғын үйлер бір-бірімен әдемі үйлесін тапқан. Анау школа интернат салынды, мынау міне тойхана салынды, мектептер жөндеуден қайтадан өтті, ауыл арасында себеттер отырғызылды, көшелер асфальттанды. Жаман емес, қазіргі жағдайымыз жақсы. Кезінде осы тақырау заманнан кейін талай өзгерістер болды. Ешқандай енді ауылымыздан жаманшылық көргеніміз жоқ. Құдайға тәубе. Кәсіпкерлер де кейіннен көбейіп келе жатыр. Жыланды бүгінде адам танымастай өзгерген. Бұл ауылдың жастары спортқа өте құмар. Бокстан әлем чемпионы Жәнібек Әлімханұлы осы ауылдың тумасы. Бүгінде оған еліктеуші жастар бұл ауылдың маңайындағы барлық елді мекендерден табылады. Кәсіпкерліктің шарапаты Шалғайдағы Лепсі ауылына да тиген. Жақында омарташылармен келісім шарт жасалып, ара балын жинайтын цех ашылыпты. Өнімдер арнайы зертханада тексеруден өтеді. Содан кейін әртүрлі көлемдегі ыдыстарға қойылып, Алматы мен Астананың супермаркеттеріне жөнелтіледі. Ауылдың сәлемдемесін алысқа жіберіп жатқан жеті адам жылына 200 тонна өнім дайындаймыз дейді олар. Спорттағы дарынды балаларға арналған облыстық арнаулы мектеп-интернаттың филиалы былтыр осы ауылдан ашылған. Бастапқыда әр аймақтан іріктелген 100 талапкер қабылданса, биыл олардың қатарына тағы 50 бала қосылды. Әркім қабілетіне қарай еркін күрес, дзюдо, грек-рим, бокс және шаңғы спорты бойынша шеберліктерін шыңдайды. Қазірдің өзінде 9 спортшы республикалық жарыстардың 5 алтын, 2 күміс және 2 қола медалін жеңіп алды. Бұл тәуелсіздіктің жемісі. Спортта дарынды деген балаларды қабылдап алып, оларды биік жаңағы спорттың шыңына дайындап жатырмыз. Болашақта Қазақтың көк туын желбіретер жігіттер осы бізден шықса деген ойымыз бар. Облыс орталығына кіреберістегі жастар саябағының алдында Қазақстанның мемлекеттік туы желбіреп тұр. Оның биіктігі 92 метр. Бұл Қазақ елінің мемлекеттік рәміздері қабылданған 1992 жылда еске түсіріп тұру үшін таңдалған биіктік. Ал тудың ұзындығы 25 метр. Бұл республика тәуелсіздігінің 25 жылдығына көрсетілген құрмет. Тілеуқабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, Жеті күн бағдарламасы үшін Алматы облысынан. Бүгін болашақ стипендиясының тағайындалғанына тура 23 жыл. 1993 жылдың 5 қарашасында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев тиісті қаулыға қол қойды. Қаулының көшірмесі бүгін Фейсбуктегі Ақорда Пресстің парақшасында жарияланды. Айта кетейін, бағдарлама басталғалы бері 12 мыңнан астам стипендия тағайындалып, 8,5 мыңнан астам маман даярланды. Қарашаның алғашқы аптасында болған оқиғалар легі осындай. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтады: «Күшті болу үшін ең алдымен ішкі бірлік, ұйымшылдық пен татулық керек. Сүтті ұйыған осы татулығымызды тіл көзден сақтаса, игілік атаулы Қазақ жеріне бірте-бірте келе беретініне күмәнім жоқ». Біздің болашағымыз бірлікте. Келесі аптада кездескенше бейбітшілік бесігі шайқалмасын.